Сәлем достар, сәлем баршаңызға. Бүгін сіздерге 10 литр топыраққа дайындалатын құрамды көрсетем. Яғни сіздерге топырақтың құрамына қанша мөлшерде осындай әрбіріңіздің үйіңізде бар пиаламен өлшеп көрсететін боламын. Өйткені менікінде лопаткамен, яғни қалақпен ешкім ондай тура таба алмауы мүмкін және мөлшерінен асып кетуі мүмкін. Әрбір қосылатын зат мөлшермен болғаны дұрыс. Мына жерде 10 литр верховный торфяной витаминный топырақ тұр, дайын, универсальный, кез келген өзіңіздің қолыңызға түскен және де өзіңіздің қолыңызден шығатын универсальный топырақты алып аласыздар. Осылай бір ыдысқа салып аласыздар. Одан кейінгі жасалынатын жұмыс бізде осындай кокосовый брикетті, не қараңыздар, тағы да бөлек 5 литр топыраққа дайындап алғам мына жақтай кішкентай бөлігін. Енді осындай кірпіш тұр, міне қараңыздар, сіздерге де осылай барады. Кокосовый брикет алған кісілер алдын ала дайындап аласыздар. Осының тең жартысын осылай алып 10 литр топыраққа қосатын боламыз. Осыны алдымен дайындап аламыз, қазір кесіп, одан кейін суға бүктіретін боламыз. Осылай тең ортасынан кесіп алып, енді бір тағы тең жартысы 10 литр, 15 литрға жетіп қалады. Негізі бұл кокосовый брикет общий 20-25 литрға, 6 литрі жететін болады. Жай-жайлап комнатный температурада тұндырып тұрған су құйсаңыздар да болады. Кокосовый брикетті жалпы дайында менің каналымда бар, өтіп көрсеңіздер болады. Целый дайындағанда қанша болады, және бөліп дайындағанда қанша болатын барлығын мен сіздерге шақтап көрсеткен болатынмын. Және де бұны қозғап көретін боламыз, өйткені арасында су тимей қалған жері болмау қажет. Міне бойына барлық суды, осы жартысының өзіне 1 литр су кетіп қалады. Осылай дайындалас, бұлар негізі оңай дайындалады. Ісінеді, көбейеді. Әрбір жетпей қалған торфқа үстіп-үстіп суларды құясыздар. Міне 1 литр су кетті. Мына Макси чайдікі 1-200 миллилитр мен алған болатын. Жоқ дегенде 800 миллилитр су кетіп тұр. Осыны алдын ала өстіп дайындап аламыз. Енді топырағымызды алып, біз топыраққа қалай қосамыз? Бізде кокосовый брикет дайын. Дайын болған брикетті сразу құямыз. Енді осы жерде бізде диатомит деген дүние бар. Міне қараңыздар, каждыйыңыз менен заказ берген кезде осы диатомитті алдыңыздар. Енді алмаған кісілер осы диатомитті қалай қосасыздар? Міне қатты кесені толтырып жатқан жоқпын. Осылай екі кесекке саламыз. Сиолит деген топырақты құнарландырғыш бар, иә? Барлығыңызға осындай бірден аптада берген болатын заказда. Бұл сиолиттің мелкий түрі, кішкентай түрі. Барлықтарыңызға айтарым, кез келген қопсытқыш дүниені қосатын кезде барынша осындай ұсақ түрін алғандарыңыз дұрыс. Міне сиолитті екі кесе қостым, көрдіңіздер. Енді биогумус деген топырақ бар, барлықтарыңызға белгілі. Бұл топырақты да тоже екі кесе қосатын боламыз. Міне осылайынан толтырмай кеселеріңізді екі кесе қосасыздар. Барлығынан екі кесе жүреді. Қазір активированный древесный уголь, одан да екі кесе қосатын боламыз. Ағаштың күлі. Және де бізде песок бар, яғни ол құм. Құмды да екі кесе қосамыз. Енді соңғы етап бізде қалатын, бұл жерде агроперлит пен агровермикулит. Енді оларды қалай қосамыз? Вермикулитті 3 кесе қосамыз 10 литр топыраққа. Үшін
үшін қатты толтырмай осылар қосамыз. Кейін бізде қосылады осындай перлит. Перлит. Бір кесе. Екеу. Міне, үшеу. Енді барлығын есептейсіздер. Вермикулит пен перлитті ғана үш кеседен қосасыздар. Қалған қосылатын дүниенің барлығын екі кеседен қосасыздар. Бұл 10 литрлік топыраққа дайындалатын. Осындай пиала барлығыңыздың үйіңізде бар деген ойдамын. Міне осындай көлемді. Осы көлеммен қатты толтырмай қоса бересіздер. Ендігі этапта соңғы қосылатын бізде. Міне кокосовый брикетіміз дайын. Барлығы жібіп еріп дайын тұр. Осының барлығын 10 литрға қосатын боламыз. Міне. Сол кезде бізде барлық қосылған дүниелердің барлығын есептегенде осы кокосы бар, перлиті бар, вермикулиті бар, та 7 түрлі компоненттер бар. Тағы осыған дополнительно қоса аласыз. Аптекадан алып активированный уголь. Бір 10 таблетка қоссаңыз жетеді 10 литрға. Бананның қабығы кептірілген үйлеріңізде болса 10 литрға 5 штук бананның қабығын қоссаңыздар болады. Және де жұмыртқаның қабығы 10 штук жұмыртқаның қабығы 10 литрға кету керек негізі. Бар болса, ұнтап соның барлығын қосып, жақсылап, араластырып, топырағын сырттан келген болса жылытып, барлығын дайындап, кез келген гүліңізді отырғыза берсеңіз болады. Тек бұл жерде құрамында тағы да 3 түрлі зат қосылады. Кокосовый чипсы, бананның қабығын қоссаңыздар болады. Осы жерге орхидея мен анториум, яғни мужской счастье отырғызатын болсаңыздар. Сосын скорлупа, кедровый орешки деп жатады ғой, орех соның сыртын қоссаңыздар болады. Және күріш, енді алдағы уақытта оны таныстырып өтем, күріштің қабығы. Мына кәдімгі күріш өседі, содан кейін біз бүйтіп орған кезде комбайнмен күрішті сыртынан қабық бөлінеді ғой, сол қабық пен кедровый орешкінің қабығын және кокосовый чипсыды осы құрамға қосып, дәл осы қосқандай құрамға қосып, ары қарай орхидея мен анториумды отырғызсаңыздар болады. Топырақтың жалпы дайындалуы осы. Ал 5 литрге қалай дайындаймын дегендер сұрақтар болса, видеоны описанияға жазып өтемін. Видеоңыз қызықты болса және сізге пайдалы болса, маған менің каналыма тіркеліп, кез келген пікіріңізді осының астында сұрай берсеңіздер болады. Қанша литрге қанша қосатындарыңызды сол кезде мен пиаламен шақтап беретін боламын. Міне қараңыздар, дайын күйінше топырақтың түрі осындай болу керек. Міне көріп алыңыздар, анықтап, міне артық емес, кем емес, барлығы осындай көлемде болып, түр түсі осылай болу керек біріншіден. Екіншіден маған мысалы қараңыздар, песоктың мелкий түрі, иә, менде агропесоктың. Одан кейін перлиттің да диатомитті ғана осылай крупный фракция алам. Бұның да ұнтақталған түрі бар. Және циолиттің де осындай майда түрін аламын. Қараңыздар, көріп отырсыздар, иә, қатты майдаланбаған, бірақ осындай майда түрін аламын. Және вермикулиттің де осындай майдаланған түрі. Енді именно неге бұл продукциялар майдаланған түрде? Егер сіз оны крупный, үлкен мынандай көлемде алатын болсаңыз, ол мына топыраққа бөлінген кезде сіз үстіне суарасыз, иә, сол кезде кислый, яғни қышқылдықты екі есе көп бөледі. Одан сіздің тамырыңыз ожог алып қалуы мүмкін, болмаса стресс алып қалған кезде не гүліңіздің росты тоқтап қалады, не болмаса топырақтың құрамын бүлдіреді. Одан кейін айтатын жағдай, мынандай кокосовый брикетті жібітіп қостыңыздар, оған су құйдық 1 литр, сонда мына 10 литр топырағыңыз қазір қосылған дүниелермен 13-14 литр топырақ болып кетеді. Бұл біріншіден. Екіншіден соны ылғал күйінде қосылғаннан кейін мына топырақты былай қолдарыңызбен ұстап қайттан жіберсеңіздер, кішкене қысылады ғой, формаға келіп. Бұл дегеніміз 30-40% топырақ ылғалдылықта тұр деген сөз. Жалпы процентпен ылғалдылық шаққанда осылай. Енді бұл топыраққа, осындай ылғалдылықпен осындай құрамға отырғызылған топыраққа кез келген гүліңізді 3 күнге дейін суармайсыздар. Яғни сіз понедельник, дүйсенбі күні отырғызып жатсаңыз, среда күні кешкісін суарсаңыздар болады. Сәрсенбінің сәтті күні деп айтып жатады ғой. Сіз не болмаса бейсенбі күні таңертеңмен суарсаңыздар болады. Сіздерге былай айтайын,
барлық ингредиенттерін жасап жатқан кезде, егер мен мысалы видеоға сөйлеп тұрған үшін маска ештеңе киіп жатқан жоқпын, жалпы осы құрамын жасап жатқан кезде асықпай қолдарыңызға перчатка және де ауыздарыңызға маска киіп алыңыздар денсаулықтарыңыз үшін. Одан кейін кие алмасаңыздар, барып жуыныңыздар, қолыңызды сабындап, мұрныңыз, аузыңыз барлығын шайып анықтап жуу қажет. Себебі тыныс алу жолдарына өте көптеген шаң кетеді, жұмыс жасаған жеріңіздің барлығы шаң болады, сондықтан сүртіп жуып алуды ұмытпаңыздар.